оның үстіне дезинфекторлардың біліктілігін үнемі жетілдіріп, жаңа технологиямен жұмыс тәсілдерін үйретіп отыру керек қой. Енді онымен кім айналсын? Сұрақ көп, тілшіміз Нұргүл Нұрланқызы сол сұрақтарға жауап іздейді. Маңғыстау өңіріндегі мына бес қабатты үйдің тұрғындары әлі естерін жия алмай жүр. Өткені өткен аптада алаңсыз ұйықтағалы жатқандардың кенеттен бас айналып ауырлық басқан. Бірақ өздерін жайсыз сезінген жұрт ештеңеден күдіктенбестен қалың ұйқыға кетеді. Ал таңертең оянғанда көпшілігі дел сал күйге шықты. Өзім кемпіріммен, келініммен, немереммен төртеуміз болдық үйде. Тамағымызды жеп жаттық. Таңертең тұрған кезде келінім қатты қысылып жатыр екен. Скорый шақырдық. Сәрсенбай ағаның 29 жастағы келіні жедел жәрдем көлігінде көз жұмды. Көп ұзамай отбасының өзге мүшелері де ауруханаға түседі. Дәл сол сәтте көршілері де бірінен соң бірі жедел жәрдем шақыртқан. Осылайша түсініксіз жағдай жалғыз Шынара емес, өзге пәтерде тұратын 2 жасар бүлдіршіннің де өмірін жалмап кетті. Дәл осы үйдің 28-ші пәтердің 2016 жылы толған Дастан қызы Феруза Улану белгісіз этиологиялық анықтамасымен сағат 11:40 шамасында Маңғыстау облысы балалар инфекциялық ауруханасына реанимация бөліміне орналастырылған, сағат 17:30 шамасында шетінеп кетті. Әу баста бақилық болғандар астан уланды деген болжам жасалды. Алайда екі бірдей отбасын азан қазан қылған қасіретке қарапайым құрт құмырсқа өлтіретін у себеп болып шықты. Яғни осы үйдегі пәтердің бірін бүрге басып, қожайын сол жәндіктерді жою үшін маман шақырады. Залалсыздандырушылар жәндікпен қоймай үйдегі адамдарды да улап тастаған. Провели препаратом Квикфол таблетированный. Таблетках. Они не горят, они просто при взаимодействии с воздухом, видать, образуются какие-то газы. Негізінде квикфол деп аталатын уды тұрғын үйлерге шашуға болмайды екен, өйткені әсері өте күшті. Мамандар бұл дәрі жұқпалы аурулар ошағы мен өлексе тастайтын жерлерді залалсыздандыруға арналған дейді. Квикфол негізі пәтерлерде қолданатын улардың бірі емес, олар ашық алаңдарда сквозное помещение дейді, сол жерде фумигация, горячий туман деген нәрсе бар. Солармен қолданылатын нәрсе. Жалпы дезинфекция құралдары 4 топқа бөлінеді. Бірінші, екінші класқа жататындары тек аса қауіпті індет кезінде пайдаланылуы тиіс. Ал үй-жай қора-қопсыдағы бүрге мен қандаланы жоюға 3-4 класқа жататын дәрі қолданылады. Удың қай сыныпқа жататыны сыртқы қабында көрсетіледі. Маңғыстаулық маман мұны ескермей, пәтерді өте улы дәрімен өңдеп шығыпты. Тіпті дәрі шашқаны жөнінде өзге тұрғындарға ескертпегенде, қазір ол тергеу қапасында отыр. Мұндай қайғылы жағдайдың орын алуына заңның солқылдақтығы да себеп. Өйткені 2014 жылдан бері елімізде залалсыздандырумен айналысатындарға еркіндік берілген. Яғни олар ешқандай лицензия мен сертификатсыз ақ жұмыс істей береді. Олар бізді хабарлау керек. Біз ашылдық осындай мынандай мекен жайымыз деп. Бірақ жеке дезинфекторлар жеке басы олар мемлекеттік органдардан рұқсат қағаз алуы қажет емес. Бірақ олардың жаңағы арнайы мамандары, санитарлық талаптар бар. Дезинфекция, дератизация жасауға қойылған санитарлық талаптар бар. Сол талап бойынша жәндіктерді улайтын дәрі арнайы қоймада сақталуы тиіс. Бұдан басқа алып бара жатқан ереже жоқ. Содан болар қазір дезинфекциямен айналысатындар көбейіп кетті. Бірақ олардың бәрін кәсіби маман деуге келмейді. Ерлан осы саланың білікті маманы. Ол әсіресе жәндіктерді ыстық тұманмен жоямыз деп жар салатындарға жоламау керектігін айтады. Дезинфектордың қолында біріншіден мынандай пайдаланатын үйдің рұқсат қағазы болу керек. Сосын өзінің жеке қауіпсіздік ережесі бойынша осындай респиратор немесе осындай полумаска дейді, осындай полумаска және де осындай одноразовый перчатка и одноразовый форма болу керек. Аптасына 3-4 мәрте шақыртуға шығатын Ерлан құрамы белгісіз химиялық заттарды қолдануға болмайтынын да ескертеді. Өйткені кей азаматтар өзім білемдікке салынып, артынан бармағын тістеп, өкініп жатады. Осындай жағдай жақында Алматы облысындағы Туғанбай ауылында болған еді. Қып-қызыл болыпты жатырды, көзі кішкене жабып жатырды. Сол оны диванға отырғызам, ол аяғы уже тұрмай жатыр, аяқтан кетіп жатты. Біз оны көтерсек до больницы, біз жетпедік, больницаға дейін бара алмадық. Потому біз да кірдық больницаға. Там просто сразу больницада қайтыс болды. Почти 10 минуттың ішінде балам кетті. Бұл бүлдіршіннің уланып өлгені анықталды. Сөйтсе анасы қызының басын тазалаймын деп жануарларға арналған дәріні жағыпты. Анасы басындағы битті жою үшін
жан бастың шашты бөлігін неонатологиялық дәрісімен өңдеген. Бұл енді ветеринарлық практикада қолданылатын дәрі. Енді бұл біздің адамдарға қолданылмайды, медицинада бізде ондай препарат жоқ. Мен сол препараттан паладоста жадаға түсіп отыр, және қатты улану болған. Мамандар химиялық заттарға бейжай қарамау қажеттігін қайталаудан жалықпайды. Оларды қолданудың өз тәртібі бар. Мәселен, үйжайды жәндіктерден залалсыздандырғанда, азық-түлік, киім-кешекпен ойыншықты жабық жерге қойған жөн. Ал жұмысты бастар алдында үй ішіндегі желдеткішті қымтап тастаған абзал. Сонда дәрінің иісі өзге пәтерлерге тарамайды. Дезинсекция жасалып болған соң тұрғындардың ол жерге 24 сағат бойы кірмеуі қажет. Өйткені себілген химиялық заттың иісі кетуі тиіс. Бұдан кейін пәтердің терезесін 2 сағатқа ашып, таза ауа кіргізесіз. Артынша ас содасы қосылған сумен уланған жерді жақсылап сүртіп шығу қажет. Ал үйде өткір иіс сезсеңіз, терезені ашып, дереу сыртқа шығыңыз. Осындай қарапайым ережелерді сақтағанда ғана қайғылы жағдайдың алдын алуға болады. Нұргүл Нұрланқызы, Талап Балтабек, Аптап.